қазақстан сырттан қарыз алуды тоқтатады қаржы министрі ерұлан жамабаев осылай деді оның сөзінше өткен жылғы дағдарыс халыққа да кәсіпкерлерге де ауыр тиіп еліміз сырттан қарыз алуға мәжбүр болған дегенмен берешектің көлемі қауіпсіздік деңгейінен асқан жоқ жалпы шетелден алынған қарыздың басым бөлігі кәсіпкерлерге тиесілі яғни шетелдік компаниялардың еншілес бөлімдері арасындағы қалыптасқан қарыз министрдің мәліметінше корона дағдарыс кезінде әлем елдерінің көбінде сыртқы қарыз бен бюджет тапшылығының көлемі өсіп кеткен қазақстан енді осы қарыздарды жабу жұмыстарына кіріскен біз тұртқы қарызды тым өсірмей бюджет тапшылығын азайту мақсатында ұлттық қордан трансфертте жасадық қазір экономикамыз тұрақталып өсім көрсетіп жатыр енді дағдарыс кезінде алған қарыздарды жабуға кірістік мұнайға ғана тәуелді болмай экономиканың басқа салаларын әртараптандыра отырып солардың есебінен жағдайды түзейміз ол үшін бізде барлық мүмкіндік бар